дінімізді, ұстанған салт дәстүрімізді және әдет ғұрыптарымыз бен салт дәстүрлерімізді озығын насихаттау, тәрбиенің өзегі ету негізгі мақсаты. Міне осы шарада, осы белең алғанның бір айғағы 30 қыркүйек күні Түркістан қаласында түркі әлемінің тарихи бейнесі атты үлкен республикалық форумда қыз көші сәукеле керуені жүріп өтті. Сол керуен алып керуеннің биіктігі 4 метр 60 сантиметр, желегінің ұзындығы 500 метр 60 сантиметр желекті. Республикамыздың барлық 1060 ана желегін желбіреттіп, жерге тигізбей, етні ауылға дейін керуенге қатысып, үлкен мәртебелік іс-шара өткізді. Сол 1060 ананың ішінде біздің Созақ ауданының Тасты, Таукент, Шұлықұрған, Құмкент және Балсу елді мекенінің аяулы да, 32 аяулы да ізге аналары осы желбіреген желекті ұстап жүрді. Және осы алып сәукеле дүние жүзінің әлемдік Гиннестің рекордтар кітабына тіркелді. 1060 ананың аты жөні тіркелді. Соның ішінде біз мақтанышпен айта аламыз, қиыр осы киелі Созақтың аяулы да ардақты әжелері, аналары 32 анамыз тіркеліп, дүние жүзінің рекордтар кітабына тіркеліп, аты жөні тіркелді. Бүгінгі шарада сол тіркелген сертификаттарды рәсімдеу және өзіміздің жұмысымыздың бар екенін паш ету болып отыр. Міне, барлықтарыңызға бұл үлкен тәрбие. Неге бұл қоғам құрылды? Себебі біз әлемнің ешбір елінде кездеспейтін өзіндік тән ұлттық заңдылықтарымыз бар, ұлттық құндылықтарымыз бар. Сол құндылықтарымызды ата-бабаларымыз көзінің қарашығындай етіп ұрпақтан ұрпаққа жалғап әкелген салт дәстүрлерін біз аяқ асты етпей, оны ары қарай жалғастыруымыз керек. Себебі қазіргі кезде ендігі бөлек Европаның, белдеуі бөлек батыстың мәдениетін жоғары санап, кейбір жастарымыз солардан мәдениетіне бой ұрып, өзінің ұлттық құндылықтарынан ажырап бара жатқан жастарымыз арамызда көп десек деп айтсақ та болады. Сол жастарымызды батыстың мәдениеті бөлек халықтың салт дәстүріне емес, өзіміздің ата-бабамыздың салт дәстүрін озығын дәріптеп, саналы түрде, өте мәдениетті түрде, сол өзінің ұлттық құндылығынан ажырап баратқан ұрпақты кері қайтару мақсатымыз. Ол мақсатта әрбір отбасы өзінің отбасынан алады. Отбасында бірінші дүниеге келген ана болса, ана келсе, одан кейін ұстаз, одан кейін бала. Міне осы үш тұғыр біздің қазақ әлемнің дүние жүзі бойынша бірде-бір елінде жоқ мұндай салт дәстүрді ары қарай дамыту үшін біздің анамыз саналы, ұстазымыз білікті, баламыз текті болса, біздің келешегіміз мол болады, мемлекетіміз нық болады. Міне соның бір айғағы ретінде бүгінгі біздің қойып отырған ұстаз, ана, бала деген шарамыз, яғни бұл жай ғана жиын емес, ұлттық құндылықтарымызды дәріптететін, әрбір ұрпаққа, әрбір анаға қатысып отырған ананың ойына ой тастайтын іс-шарада білемін. Барлықтарыңызға амандық, отбасы, шаттық, береке тілеймін. Жиынның жақсы өтуі, сәтті болуына тілектеспін. Үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, ендеше сахна төріне Ыбырай Алтынсарин атындағы жалпы білім беретін мектеп оқушылары мен ұстаздары дайындаған сахналық қойылымға берсек. Біз жақты білесіз бе? Бұл Созақ, қазақтың нағылесін. Білмедім, жердің шеті дерменсіз, немесе жер шоқысы көресіз. Әйтеуір жалпақ жердің жайсаң жұрты, уланбай, уранменен күресіз. Біз жақты білесіз бе? Киелі әулиелердің жатқан жері. Шаштасыз қара бурас қақпаптан, ардәнген ата жұрттың аққан. Жаппаспен төлегендер күй төгілтіп, сүгірдің домбыраны қаққан жері. Асан қайғы ақтие мініп жүріп, қазақтың қаймағы деп тапқан жері. Біз жақты білесіз бе? Сыр мінез сипаттабам паңды өлкеде. Алтай жүрсек жеткізбес бетпақ шөлде, ақ бөкен жортып өтсе